Ал Алматы іргесіндегі Талғар ауданына қарасты Дәулет ауылының тұрғындары жарыққа жарымай отырғандарын айтып арнамызға келді. Автобус жолдап еңбектеген баласы мен еңкеген қариясына дейін түбі қалмай келген ағайынның базынасы бір жеке қолдар қожайынсып отырған трансформаторды мемлекетке аударып, мезгілсіз келетін электр қуатының ақысын арзандату. Алматы облысынан автобус жалдап аптығы барнамызға келген Дәулет ауылының тұрғындары үйлерінде күнара жарық болмай қалатынын айтып шағымданды. Жалғыз трансформаторға телмірген жұрттың жарығы жеке меншік. Арадағы делдал киловаттына 16 емес 27 теңге алады екен. Сұрақсыз сол жарыққа ақша жинайтын адамдар қаражатты қалтасына басып, ізім ғайым жоғалып кетуді әдетке айландырған. Тұрғындардың айтуынша, әкімшілік сайлаған соңғы электрик 320 мыңға жуық қаражатты зымзиян етіп, Біз үстінен заявление жазып, коллективная 20 адам РОВД-ға қолын қойып, милицияға тиеп бердік. Бірақ результат концерт жоқ. Әкімат кеше өзі келді, замаким жанда бегалысымен келді. Өз адамдарын тағы да бізге адамдарды сайлап әкеген. Бізге адамдар керек жоқ. Біз өкімет көтуіміз керек. Қараңғыда қарманып қалатын халық трансформаторды жеке меншіктен мемлекет меншігіне өткізуді талап етуде. Алайда шенеуніктер бұл мәселені шешуге асығар емес. Осының бәрі жемқорлық. Бәрі турасын айтқанда халық та осын айтады. Ауылға барса да халық осын айтады жемқорлық. Осы бойынша 600 теңге бір төлейміз, 200 теңге бір төлетеді, ананы төлейміз, нан төлейміз. Мен өстіп беремін, мен мынаны істеп тастаймын. Мен алдын ала уәде береді жұрттың бәрі. Сайланып алғаннан кейін көрсетпейді ғой қараларында ешкім. Сонда біз әкімді неменеге сайладық? Ол әкім немене қылып отыр? Мен әкімді шындығын айтқан танымаймын. Әкімді мен көрген жоқпын. Жергілікті әкім Жандос Ясинге хабарласқанымызда шенді трансформатор тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына тиесілі деп аттонын ала қашты. Трансформатор күзде мемлекетке өтуі мүмкін деп жалпылама жауаппен құтылды. Десе де халық наразылығынан кейін ұстатпай кеткен электрик табылып, жоғалған ақша орнына қайтарылып, ауылға жаппай жарық берілген көрінеді. Жанар Жолтаева, Ринат Абулхаиров, Информбюро, 1 арна.